Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен үй жағдайында шампиньондарды маринаттауды үйренеміз. Видеоны соңына дейін қарап, видео ұнаса лайк басып, каналыма тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Мен осылай үлкен шампиньондарды алдым. Негізінде ұсақтау шампиньондарды қолдансаңыздар да өте күшті болады. Түбіндегі осылай қатты бөлігін кесіп алып тастаймыз. Суға тұз саламыз, шекер саламыз. Барлық құрамын астында видеоның астына жазып қойдым нақтысын. Сол жерден көріп алсаңыздар болады. Және де лавр жапырағын саламыз. Қара бұрыш пен душистый бұрыштың осындай бүтін түрін саласыздар. Гвоздиканың 2 штугын және кориандр саламыз. Және осылай алманың уксусы болады, соны құямыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Содан кейін жаңағы шампиньондарымызды саламыз. Және шампиньондарды толығымен 10 минуттай қайнатамыз. Бұл қайнағанша біз заправкасын дайындап аламыз. Бір пучок осылай укропты жақсылап турап, ыдысқа саламыз. Және бізге 4 тісше сарымсақ қажет болады. Осылай ұсақ үкіштен өткізіп дайындап аламыз барлығын. Одан кейін ащы бұрыштың жартысын қосамыз. Негізінде бұл өз қалауларыңыз бойынша, қоспасаңыздар да болады. Қосатын болсаңыздар дәнін алып тастап, осылай ұсақтап турап аламыз. Және де ыдысқа жаңағы салатын боламыз. Одан кейін үстінен бір шай қасық шекер саламыз, және сұйық майды құйып, жақсылап араластырамыз. Осы кезде біздің шампиньондар қайнап болады, барлығын осылай ыдысқа аламыз, және де үстінен жаңағы заправканы салып, тағы да жақсылап тұрып араластырамыз. Араластырып алғаннан кейін, алдын ала дайындап алған шыны ыдысқа осы шампиньондарды салып шығамыз. Одан кейін өзінің қайнаған суын кішкене үстінен асырып құятын боламыз. Сосын бір жақсылап тұрып араластырамыз, қақпағын жауып, суын суығанша күтеміз. Суығаннан кейін 1-2 күнге тоңазытқышқа саламыз. Біздің сонымен маринатталған шампиньондарымыз дайын болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Келесі видеода осы бір салатты осы маринатталған шампиньондармен жасауымды көрсетемін. Міндетті түрде каналыма тіркеліп алыңыздар. Видео ұнаса, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.